Қыс айында балық алау ең алдымен сананы сауықтыру, жүйкені қалпына келтіру. Қаланың ұшуымен қымқуы тірліктен кейін табиғатта оңашылауының біз біле бермейтін басқа да пайдасы жетерлік. Мұз ойып балық аулайтындар сарайыз жапалақтаған қарға да қарамайды. Виктордың балық алау кәсімен айналысып келе жатқанына 30 жылдан асыпты. Қыс айында Ақтөбеден асып кете алмаймыз, бірақ барға қанағат дейді. Керемет қой, нағыз демалыс деп осыны айт. Тазауа, аппақ қар, көңілің жайланып отырып, балық аулау ерекше әсер етеді. Сондықтан көп уақытымды балық аулаумен өткіземін. Мұз үстінен балық аулаудың аса ерекшелігі жоқ. Ең бастысы шыдамды болу керек. Виктордың қармағы суға салған бетте қаба жөнелді. Несочка тонкая, не окунь хороший. Подачок. На чертика соблазнился. Значит, рыбка тут есть. Балықшылар ауаның райына бағынбайды. Жылы шатырдың ішіне еніп алып, өз кәсіптеріне көшеді. Олар үшін табиғаттың барлық сәті тамаша. Әйгерім Жаманова, Алтынбек Даутов, Арайлтан.